Маңғыстаулық шаруаларға ауыл шаруашылығы техникалары берілді. Әмбебап тракторлар, шып-шыбатын және оны престеп шығаратын машиналар Агробизнес 2020 мемлекеттік бағдарылмасы аясында беріліп отыр. Бағдарылма шарттарына сәйкес техника құнының тең жартысын мемлекет төліп береді. Су жаңа тракторларға ие болғандар қатарында Нұрабыл, Көктөбе, Байбақты сияқты Шалғайдағы ондаған шаруа қожалығы бар. Биыл төрт түлікті көбейтіп, мал өсіру үшін және жер өңдеп егін салу үшін қазынадан 240 миллион теңге бөлінді. Мемлекет тарапынан жасалатын қолдаудың ұлғаюына орай, соңғы жылдары шөлейтті Маңғыстау өңірінің тұрғындары егін және мал шаруашылығын дамытуға ден қоя бастады. Бүгінде осы салада 1004 шаруа қожалығы тер төгуде. Кәсіпкерлерге қолдау шаралары жыл бойы жалғасады. Жақын күндері бір топ шаруа жылыжаймен тамшылатып суғару құрылғыларына қол жеткізбек. Негізгі мақсатымыз мал азығын дайындау. Былдырда осы мекеме жұмыстап, кассилік менен приспадор шығалғамыз. Соның арқасында былтыр біраз көлемде шөбі дайындадық. Енді бейл өнді одан да ұлғай тәйімізе үшінде өтіміз. Бұл трактордың негізгі құны 3 миллион теңге тұрады. Бұл енді ауыл шаруашылығының жағы субсидия шарттарының негізінде бұл трактордың құны субсидияға жатады. Мемлекеттен бөлінетін субсидиямен бұл тракторды бүгінгі таңда кәсіпкерлердің қолына 1,5 миллион теңгеден түсіп отыр.